достар, сіздермен бүгін мен Мариам, достар. Мен бүгін тока-бока салатын боламын. Мен арнама тіркеліп, лайк басып подписаться етіп кетіңіздер. Яғни бұл тока-бокада мен адам жасайтын боламын. Яғни өте әдемі қылып адам жасайтын боламыз, достар. Яғни біздің арнама подписаться етіп, лайк басып кетіңіздер. Подписчикті 1000-ға жеткізейік, достар. Олай болса, кеттік. Мынаған кірейік онда. Қазір керемет адам жасауға тырысамын, достар. Ал сіздер біздің арнаға подписаться етіп тіркеліп кетіңіздер. Өте көп адамдар. Осы адамды қазір өте әдемі қылып жасайық. Қараңыздар, біріншіден біз бұл адам бойы ұзын болып тұр. Түсін примерно наулайық. Осы әдемі. Ал шашына келетін болсақ, қыздар жасайық. Қыздан, яғни осындай шаш өте керемет болады. Осы шаш таңдайық әзірге. Жота қасының түсі біртүрлі сияқты, оны қоңырға айналдырып жіберейік. Мұрнының түсі де солай. Мұрнын осындай ала салайық. Және де киімін ауыстырайық. Яғни киімге бұл қызға қазір табатын боламыз. Өте әдемі киімді. Мына киім қалай? Бірақ өзіме ұнамай тұр мен. Мына киім әдемі сияқты, бірақ бұл да жараспайды екен. Бұл вообще. Достар, мен ойлаймын осы киім жарасады деп. Бірақ басқа да киімдерді көре тұрайық. Егер жараспай жатса, осы киімді аламыз. Осы киімді ала берейік. Мейлі, осы әдемі болды, мына қыз. Мен өзіме ұнап тұр. Енді келесі адам жасайық. Ойбай, не деген қап-қара мынау. Бұның түсін енді осындай қылайық примерно. Содан кейін, достар, мен бұның шашын өте әдемі қыз етіп шығарамын. Ой, достар, бойын өзгертуді ұмытып. Қараңыздар, енді бұның шашын өте әдемі қылып таңдайтын боламыз. Қандай әдемі шаштар бар? Мысалы, орыстың қыздары сияқты ше әдемі шаштар болады ғой. Сондай шаштарды таңдағым келіп жатыр. Өте керемет шашын жайбағандар болады ғой негізі. Өте керемет шаш жайған қыздың шашы жоқ сияқты негізі мына жерде. Әдемі. Мына шаш что-то өзіме ұнамайды мен. Примерно бір әдемі шаш таңдау керек. Достар, міне маған мына шаш ұнап тұр, өте әдемі екен. Негізінде осының түсін өте әдемі ауыстырайық. Мына түс жарайды. Вау! Розовый шаш өте әдемі болады негізінде. Және де бұның киімін ауыстырамыз. Қараңыздар. Бұған негізі лайық розовый киім деп ойлаймын. Олдардың киім болып кетті ғой, біреккен. Мына киім өзіме ұнамай тұр негізі, әдемі кетеді бірақ. Қандай киім бар, розовый. Әдемі розовый киімдер болады ғой негізі, ойбай. Қандай киім? Что-то мына киім ба жарасады. Вау, мына киім мен өте әдемі қылып кетті негізі. Бірақ мына киім менде жарасады екен. Өз киімді ала берейік. Қалай бағалап кеттіңіздер? Мен әдемі қыз жасадым ба? Мысалы, мына киімді көрейік. Ой, бұның бойы керемет болып тұр. Бірақ түсінің цветі осындай ақ болған қалап тұрмын. Ал қасының түсіне келетін болсақ, қоңыр бола берсін. Ол өте жарасымды қоңыр. Өзімен айтты, мұрнының түсі ойбай. Түрлі болып тұр негізінде. Осы түс әдемі сияқты, достар. Ұлдың киіміне қандай киім жарасады? Мысалы.
Ойбу, шашын ауыстырмаппыз. Шашын ауыстыру керек. Примерно. Не шаш қыламыз? Мына шаш қылсақ бола ма? Білмеймін. Маған ұнамайды бұл шаш. Маған әдемі. Достар, примерно маған бұл шаш ұнап тұрған жоқ. Жаңа біреу звондап қалды енді. Вау. Мына шаш ұнап тұр енді. Біз қазір ол жасайын деп жатырмыз. Яғни кейін мама, папа дегенде жасай береміз. Бұл сіздерге ұнайды деген ойдамын. Қараңыздар. Өте әдемі шаш. Түсі де керемет. Бірақ маған киім ұнап тұрған жоқ. Сондықтан киімін ауыстырамыз. Мына киім ладно әдемі, но бірақ маған ұнамайды. Не киім таңдасақ болады бұл ұлға? Мысалы, өте әдемі киімдер болады, мен бірақ таппай жатырмын. Ой, бұл қыздардікі екен ғой. Мына ұлдардікі, иә. Ұлға да қызға да кете береді деп ойлаймын. Мысалы, маған бас жақтан бір киім ұнады жаңа. Мына киім жарасатын сияқты. Өте әдемі кетеді, мыналармен бірге пара. Онда мынаған істейік. Тойстың бойын үлкейту керек. И түсін ауыстырамыз. Ойбай, слишком розовый болып кетеді. Қазір біз бұлардың қасын ауыстырамыз. Түсін деген түсін. Өте әдемі болды. Ал шашына келетін болсақ, шашын да ұлғыладымыз. Және де бұл ұлың шашы. Қараңыздар. Біз таңдайық қой. Біз олдікіне кірдік ба? Я, олдікіне кіріппіз. Қараңыздар. Қазір не шаш таңдаймыз? Мына шаш что-то маған ұнамайды. Бірақ мына шаш әдемі сияқты, бірақ ана екі қызбен пара болуға келмейді мүлде. Біз 4 адам жасайын деп жатырмыз. 4 адам. Маған ұнамайды. Қалай жасасам болады екен шашын? Примерно өте әдемі қылу керекпіз ғой. Ладно, осы шаш тұра берсінші, бірақ түсін қоңырға ауыстырса, әдемі, тема. Бұған негізі осы киім жарасады. Өте әдемі болды, достар. Қараңыздар, қандай әдемі. 4 адамды жасадым. Достар, міне менің видеом осымен аяқталды. Және де менің видеомның адамдарым ұнады ма, соны айтып кетіңіздер, достар. Яғни мен өзіме ұнаған адам, яғни бір ұл мен бір қыз таңдайын, маған мына қыз ұнады, және де маған мына ұл ұнады. Осы екеуі точно керемет пара болады деп ойлаймын. Достар, келесі видеода осы 4-еуін пара қылып түсіретін боламыз. Біздің арнаға подписаться етіп тіркеліп кетіңіздер.